Toyota представила обновленный компактный кроссовер CHR 2020 модельного года. Автомобилю подтянули внешность, заодно обновили моторную линейку. От дорестайлинговой модели кроссовер можно отличить благодаря радиаторной решетке с узором в виде пчелиных сот, измененным передним фарам и задним фонарям со светодиодными блоками, а также другим бампером. Появилось и несколько новых ярких оттенков окраски. Что касается силовых установок, то кроссовер обзавелся новым гибридом, который состоит из электромотора и двухлитрового бензинового мотора. Комбинированная система выдает 187 лошадиных сил. В компании отметили, что такой кроссовер отличается улучшенной управляемостью, так как он получил новые настройки электронного усилителя, рулевого управления и модернизированную подвеску. Все наши программы об автомобильном, железнодорожном и авиационном транспорте вы можете найти на сайте 24.kz в разделе «Телепроекты». Вы смотрели программу «Драйв». Меня зовут Сергей Корняков. Увидимся. Играй в тиражную лотерею «Три семерки». Легко играть, легко выигрывать. В лототроне всего 10 шаров. Угадай всего 3 номера и выиграй 50 тысяч тенге. Угадай только 2 номера и твой выигрыш 5 тысяч тенге. Ты выиграл, если угадал только один номер. Лотерея «Три семерки». Твой легкий выигрыш каждый день. Ставка 100 тенге. Все подробности на сайте sjulvis.kz. Я Айдар, голосовой бизнес-помощник. Хотите развивать новое направление бизнеса, но не знаете, куда выгодно вложить свой капитал? Находитесь в поиске источника стабильного дохода с минимальными рисками? Я знаю, что вам предложить. Более того, расскажу об этом в течение 30 секунд. Начнем. Создайте свой бизнес, построив социальный объект, а именно студенческое общежитие. Почему именно студенческое? Сегодня более 90 тысяч молодых казахстанцев испытывают потребность в жилье. Это огромный спрос, и с каждым годом он будет расти. Почему общежитие? За проживание каждого студента государство будет платить порядка 300 тысяч тенге в течение 8 лет. Аренда не входит в эту сумму. И еще, ваши жильцы – это потенциальные клиенты для оказания различных платных социальных и бытовых услуг. Стало интересно? Дайте мне еще 20 секунд для полезной информации. Для участия в проектах требуется земельный участок. Но его отсутствие не проблема. Я предложу вам объединить ресурсы с другими заинтересованными партнерами. И еще, если у вас есть здание, предлагаю его реконструировать под студенческое общежитие. Выплаты в этом случае составят более 110 тысяч тенге в год за каждого студента. Мы уже начали принимать заявки. Инвестируйте капитал в рентабельный бизнес. Более подробная информация на нашем сайте studom.fincenter.kz.
Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Елбасы Геннадий Головкинді IBF және IBO тұжырымдары бойынша бокстан әлем чемпионы атағы үшін өткен жекпе-жекте жеңіске жетумен құттықтады. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан боксшысы бұл жекпе-жекте тағы да асқан шеберлік, спортшыға тән мінез бен қажымас қайрат танытқандығын атап өткен. Сенің жарқын жетістіктерің Қазақстан жанкүйерлеріне қуаныш сыйлап, елімізде спортты одан әрі дәріптеуге септігін тигізіп отыр. Саған мықты денсаулық, бақ береке және жаңа жетістіктер тілеймін делінген жеделхатта. Қазақстандық боксшыны президент Қасым Жомарт Тоқаев та құттықтады. Өзінің Твиттердегі парақшасында Геннадий Головкинді IBF және IBO тұжырымдары бойынша әлем чемпионы титулдарын жеңіп алумен құттықтаймын. Гена өзінің кәсіпқой бокстың хас шебері екендігін, жеңіске деген табанды ұмтылысын тағы да дәлелдеді. Қазақстан сені мақтан тұтады. Алға Гена деп жазды мемлекет басшысы. Геннадий Головкин қарсыласы Сергей Деревянченкомен 12 раунд бойы жұдырықтасты. Жекпе-жектің алғашқы раундында Головкиннің бірнеше соққысынан кейін Деревянченко тепе-теңдігін жоғалтып, нокдаун алды. Ал екінші раундта қазақстандық боксшының жойқын соққысынан кейін украиналықтың оң жақ қабағы жарылып кетті. Бірақ төрешілер айқасты тоқтатқан жоқ. Соңына дейін екеуі де аянып қалған жоқ, төрешілер бір ауыздан жеңісті Геннадий Головкинға берді. Осылайша қазақстандық боксшы IBF және IBO тұжырымдарының белдігін қайтарып алды. Айта кетейік, жекпе-жек Нью-Йорктегі әйгілі Madison Square Garden аренасында өтті. Жоғары табысқа қол жеткізу, кепілдік және тәуекелдер, құнды қағаздарға инвестиция салғысы бар қазақстандықтарды осы мәселе қызықтырады. Осы және өзге де тақырыптар халықаралық инвесторлар апталығында талқыланды. Оның шеңберінде Астана халықаралық қаржы орталығының өкілдері еліміздің бірден 6 қаласында кездесулер өткізді. Қаржылық сауаттылық пен инвестициялық мәдениет саласындағы жетекші сарапшылардың семинарлары мен дәрістеріне 1,5 мың адам қатысты. Олардың қатарында жоғары оқу орындарының ұстаздар қауымы және студенттер мен ел президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының қызметкерлері бар. Бұл біріншіден инвесторлардың құқықтарын қорғау. Біз өзіміздің заңнамалық базамыз арқылы осы инвесторларға қандай қамқор береміз, яғни олардың бизнестері қалай қорғалады. Біз халықаралық қаржы орталығының реттеушісі ретінде, қаржылық реттеушісі ретінде өзіміздің тарапымыздан қандай жұмыс атқарып жатырмыз. Осы туралы үлкен конференция өткіздік. Қарғаралыда қысы жазығы қияр өсіретін жылы жай ашылды. Жас кәсіпкер облыс әкімінің арнай грантын алып, өз кәсібін ашқан. Енді қала тұрғындарын жергілікті өніммен қамтамасыз ете бастады. Алғашқы науқанда 600 келіге жоқ қияр жинаған. Қараша айында тағы бір бөлігі піседі. Шағын жылы жайда мол өнім алу үшін кәсіпкер голландиялық технологияны қолданған. Сөйтіп, небәрі 240 шаршы метр жерден күніне 30-40 келі қияр жинайды. Әлихан Шәріпов бастау бағдарламасымен арнайы курста оқыған, кейін өзі ұсынған бизнес жобасына 1 миллион теңге грант ұтып алды. Айта кету керек, биыл осы бағдарламамен мыңдаған адам оқып, бизнестің қыр-сырына қанықты, ал 600-ден астам адам шағын грантқа ие болған. Біз бастау бағдарламасы аясында оқыдық. Бизнесті жетілдіруге әлі бір жыл уақытым бар. Сондықтан алдағы уақытта жылы жайды кеңейтіп, Қарқаралыны ғана емес, жақын маңда орналасқан аудандарға да қияр жеткізіп тұруды жоспарлап отырмыз. Қарқаралыда бақша егіні дамымаған, сондықтан біздің көген сұранысқа ие. Австрияның Kids Buell шаңғы курортында бір отбасының 5 мүшесі өлі табылды. Қылмыскерде көп замай ұсталған, жасөспірім қызғаныштан сөз салып жүрген қызын өлтіріп, содан кейін оның отбасы мүшелерінде қырып салған. Айуандық әрекетінен кейін өз еркімен полицияға берілген. Қазір оқиға жан жақты тергеліп жатыр. Ал ақштың Канзас-Сити қаласында әлдегім дәмханада отырған жұртқа оқ атып, 4 адам қаза тапты, тағы 5 жарақат алған. Куәгерлердің айтуынша, ол ішке кіре салысымен жағалай адамдарға еш себепсіз оқ жаудырған. Күдікті оқиға орнынан із суытып үлгергендіктен полиция оның кім екендігін әлі анықтай алмай отыр.
Италия полициясы Кальяри қаласында марихуана өсіретін жылыжай тапты. Аумағы 500 шаршы метрлі құпия орын үйдің қапталында салыныпты. Тексеру кезінде марихуанамен бірге қару жарақтарды табылған іске қатысты бір күдікті ұсталды. Таиландтың оңтүстігінде сарқырамаға түсіп кеткен төлді құтқармақ болған бес піл өздерде құрдымға кетті. Кішкене піл үйірден бөлініп, сарқырамадан су ішпек болғанға ұқсайды. Бірақ тастан тайып, суға құлап кеткен. Осыны көрген өзге пілдер бірінен кейін бірі оны жағаға шығармақ болып талпынып, өздерде сарқырамаға құлаған. Хао Яй ұлттық саябағында қызметкерлерінің айтуынша, 1992 жылы да дәл осындай жағдайда 8 піл сарқырамаға құлап опат болған екен. Устаздар мерекесінің сырбойлық Әбдіғожаевтар отбасы үшін маңызы ерек. Себебі бұл әулеттен тараған 17 жан ғұмырын ағартушылық жолына арнапты. Ұрпақ тәрбиесін өмірлік ізгі мамандығы ретінде таныған мұғалімдер династиясының жалпы еңбек өтілі 221 жыл. Балажанның бағбандарын тілшіміз Қамбар Бекенов таныстырсын. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың хашауы, сондықтан білім тұңғиығына терең сүңгі үшін баланың бойына алдымен қажырлық, ізгілік пен адамгершілік ұялату қажет екендігін әсте естен шығармаған жөн деп санайды 24 жылдық тәжірибесі бар ұстаз Меруерт Әбдіқожаева. Шиелі аудандағы іргелі мектептің мұғалімі осымен 5-ші сыныбын орта буынға қосқалы отыр. Педагог сарапшы категориялы маман соңғы уақытта ұстаз мәртебесін көтеруге жете мән беріліп жатқаны білім саласына оң өзгеріс әкелетіндігін айтады. Мұғалімнің артық жауапкершіліктен босатылатындығы, мұғалім мәртебесіне үлкен баса назар қойылатындығы айтылды. Әрбір жылымда әрбір шәкірттерімнің жүрегінен орын ала білдім деп ойлаймын. Әрбір оқушыны бірінші сыныпта мектеп табалдырығына қарсы алып, төртінші сыныпта өз сыныбынан қанаттандырып орта буынға жеткізгенінің өзі үлкен мәртебе қуаныш деп ойлаймын. Ұстаз өзі жаратылысынан әрбір естіген нәрсесін ұмытпайтын, көрген білген жүрегіне ой түйе білетін, алғыр да алғарымпаз ақыл ой иесі болып табылады. 15 жылдың көлемінде балғындарды білім нәрімен сусындатып жүрген Эльмира Әбдіқожаева жаңартылған білім мазмұны заман талабы деп санайды. Оқушы тек күнделікті берілетін тапсырмаларды орындаушы ғана емес, сындарлы ойлау, өзіндік ізденіс пен ақпаратты терең талдауға машықтанған тұлға ретінде қалыптасқаны жөн. Жаңа жүйе мұғалімдердің әлеуметтік жағдайына да оң ықпал етеді. Маған жаңартылған бағдарламадан кейін 12% қосылып, өте жақсы жақтарын байқадым. Баламен тығыз қарым-қатынас жасауға бізге қолайлы. Сосын екіншіден ата-анамен жақсы қарым-қатынас жасауымызға жақсы. Балдармен топтық жұмыс, жұптық жұмыс. Бұл жерде барлық бала қамтылып, сабақта барлық баламен жұмыс істеуге мүмкіндік көрсетіледі. Ұстаздан шәкірт озар, тәлім берген оқушың мерейіңді асырса, мұғалімге одан артық шаттық жоқ. Ағарту саласындағы 12 жылында Райхан Әбдіқожаева ондаған өренді түрлі байқау олимпиадаларға апарды. Барлығы үміт тақтады. Алғашқы оқытқан шәкірттерім мектеп түлектерін бітіріп, алтын белгі иегері атанды. Бұның барлығы ұстаздың бақыты деп есептеймін. Көптеген шәкірттеріміз ғылыми жобада республикалық деңгейде орын алуда. Өзін өзі танып, үздіксіз ізденіп жүрген ұстаздың бірі Бақыт Әбдіқожаева. Бойындағы бар білімін, асыл қасиеттерін шәкірттеріне арнап, бала жанын түсіне алатын адам ғана ұлы ұстаздық кәсіптің шыңына жетеді дейді ол. Мен өзімнің ұстаз болғанымды мақтан тұтамын. Менің анам Нағимада ұстаздық қызмет атқарған. Және де осы кезде отбасымызда 4 қыз анамыздың ізін жалғап, бастауыш сынып мұғалімі болып келе, қызмет атқарып келе жатырмыз. Ұстазда балаға деген мейірімділік, баланы өз балаңдай танып білу керек деп ойлаймын. Сол кезде ғана баламен арада жақсы қатынас болады. Шиелі ауданы Нартай Бекежанов ауылында тамыржайған саялы бәйтеректің мәуелі бұтақтары аймаққа жайылып, бала бағбандарының жемісі сырбойлық өрендерге өмірлік азық бола бермек. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Айтмұхамед Бәділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті ұстаздар қауымын ұлықтады. Жастар жылы аясында елбасы тапсырмаларды орындау және оларды жүзеге асыру мақсатында жыл басынан бері ауқымды іс-шаралар өткізіп келгені белгілі. Соның бірі бірінші курс студенттеріне арнап дәстүрлі белес атты мерекелік шара ұйымдастырылды. Мақсат профессор оқытушылардың кәсіби мәртебесін асқақтату, жастардың қоғамда қалыптасып дамуына ықпал ету. Жиынға мемлекет, қоғам қайраткерлері, Нұр Отан партиясының өкілдері, депутаттар қатысып, Қазақ эстрадасының жұлдыздары өнер көрсетті.
Бұл шараның белес деп аталуының өзі, біз жаңа қабылданған студенттерге жаңа форматта ұстаздар мен білім алушылардың арасын жақындатқымыз келді. Бір жағынан студенттердің немесе кешегі талапкерлердің жаңа белесі бірінші курсқа қабылданып отыр. Екінші жаңа толқын келді. Жаңа толқынмен біздің профессор доценттеріміз қалай табысады, қалай тіл табысады. Немесе жаңа ғылымды, жаңа білімді қалай түсіндіре алады, жаңа бағдарламаларды. Осы бағытта ұйымдастырып отырмыз. Ақтаулық ұстаздар қызметтен бос уақытын әртүрлі үйірмелерге қатысумен өткізеді. Облыс орталығында тұратын педагог мамандар аэробика, гимнастика және шығыс билеріне тегін қатысады. Күн ұзақ тақта алдында қозғалмайтын мұғалім үшін бұл жобаның пайдасы мол. Қимыл қозғалысы ширап, жүйкесі демалады, сосын таңертең жұмысына сергек көңілмен барады. Қызықты бастама авторларының көздеген мақсаты да осы. Әріптесім Талғат Исламұлы салауатты өмір салтын ұстанған ұстаздармен жүздесіп қайтты. Психологтар мұғалімдік қызмет таңдаған адамдар жұмыс аяғында спортпен шұғылданғанын дұрыс дейді. Таңдауына қарай үйірмелерге тұрақты қатысуы жүйкені тынықтырып, жұмысқа ынтасын арттырады. Оларға өте үлкен күш түседі. Оның арасында жаңағы балдарменен жұмыс, ата-анамен жұмыс болып жатады. Мен мұғалімдерге кеңес берер едім, оқытушыларға осы кеткен энергияның орнын толықтыру үшін бір орталықтарға, тренинг орталықтарға, болмаса спортпенен шұғылдануға, өздеріне ыңғайлы қызықты ортаға баруға. Good morning, children! Good morning, teachers! Арайлы Молдағалиева Ақтаудағы номері 14-ші орта мектепте ағылшын тілі пәнінен сабақ береді. Бала жастан таңдаған мамандығын 5-ші жыл абыроймен атқарып жүр. Түске дейін 6 сыныпта дәріс өткізетін жас маман бүгін аэробика үйірмесіне алғаш рет келіп отыр. Әріптестерім өзім сияқты басқа қаланың мектептерінен жиналған, өздерінің салауатты өмір салтымен, өздеріне уақыт арнап келгеніне жаттығулар жасау біз үшін бір жағынан қызықта. Қызық болды және басқа әріптестерімізбен әңгімелесудің өзі де бір демалыс. Қимыл қозғалыс терапиясының осыған дейін ұстаздық қызмет атқарған Лаура Асырба жүргізеді. Қызмет өтілі жоғары маман бірнеше жылдан бері аэробика өнерін көпке насихаттап жүр. Айтуынша оған қатысу үшін адамның хореографиядан хабары болу міндетті емес, ниеті болса болғаны. Во-первых, в первую очередь я сейчас би терапиясының көмегімен мұғалімдерге дұрыс тыныстауды бірінші кезекте үйретеміз. Бұдан соң қимыл қозғалысты ширату жаттығуларын көрсетеміз. Өйткені ұстаз жарты тәулік бойы бір орында отырады, немесе тақта алдында тұрады. Мұның соңы жүрек қызметін нашарлатып, омыртқа жотасының қисаюына кеп соғады. Біздің үйірмелерге қатысу арқылы ағзадағы көптеген ақаулардан бір жола арылуға болады. Мұғалімдерге арналған тегін үйірмелер аптасына 2 күн өтіп тұрады. Ақтауға жақын қонған ауыл мектебінің ұжымына да орталық есігі айқара шық. Талғат Исламұлы, Ринат Досалиев, Ақтау, хабар 24. Маңғыстау облысындағы алтын қазған қорымында археологиялық қазба жұмыстардың алғашқы кезеңі аяқталды. 5 жылға созылатын зерттеудің нәтижесінде ғұн дәуірінде жерленген адамдардың сүйегі мен сыйыну орындары табылды. Еуразия тарихында теңдесі жоқ ескерткіштің өзге де құпиялары жөнінде тілшіміз Гүлмира Әбішева әңгімелесін. Бүкіл әлемде баламасы жоқ алтын қазған тарихи кешенінің әлі ашылмаған сыры көп. 130 гектар аумақта 200 археологиялық нысан жатыр. Мамандар оның тек 15-ін ғана зерттеп үлгерді. Құрбан шалатын орындар, ондағы қабірлер мен жерлеу рәсімін зерделеген ғалымдар бұл қорымның үнсіздік мұнарасы аталып кеткен дахмаға ұқсайтынын айтады. Мұнда мәйіттерді зарастриялық жерлеу салты бойынша орналастырған. Қазіргі таңда тек Қазақстан үшін емес, тек Маңғыстау үшін ғана емес, жалпы Еуразия аймағында теңдесі жоқ ескерткіш. Себебі соңғы осы 5 жылдың ішіндегі зерттеу жұмыстары, яғни үлкен іздері бұл ғұрыптық кешеннің қасында үлкен қоныс бар екендігін айтқан болатын еді. Сол біздің археологтардың зерттеу негізінде сол қоныстың орнына табылды десе болады. Қазіргі таңда осы жұмыстардың қорытындылау аяқталып болғаннан кейін алдағы бір айымызда сол жаңа қоныстың орнын қазатын боламыз. Археологтардың айтуынша аталған кешен 4 ғасыр бойы қолданыста болған. Бүгінде мамандар нысанды ежелгі қалпына келтіруге әрекеттенуде. Новосібір қаласынан келген археолог 3-ші жыл қатарынан борлы сыйыну орнын жинақтау үстінде. Ауыр жұмыстар далалық жерде басталса зертханада аяқталады. Штука уникальная вообще.
Бұл керемет нәрсе. Мұндай сыйыну орнын тек алтын қазғаннан ғана кездестіріп отырмыз. Олардың пішіні тік бұрышты және жарты шеңбер түріндегі бағаны бар. Ол не үшін қажет болған? Мұнда оттың ізі де жоқ. Алайда осы сыйыну орнында қандайда бір рәсімдердің жасалғаны анық. Мүмкін пайдаланып болған соң нысан сындырып тасталған болар. Бұл әзірше болжам ғана. Егер спутниктен қарасаңыз, Ұлы Жібек жолының солтүстік тармағының екі керуен жолы алтын қазған арқылы өткенін көресіз. Мұның бірінен археологтар қуатты қолөнер орталығын тапты. Это некий такой сакральный центр. Бұл кезінде үстінен сауда керуендері өткен қандайда бір киелі нысан немесе орталық болса керек. Ол арқылы маңызды сауда жолдары жалғасқан. Бұл жер тек көшпенділер немесе керуеншілер үшін ғана емес, сонымен қатар бағы сілтеуші нысан ретінде маңызы зор болған. Қазір археологтар ежелгі Қарақаба қаласына қатысты барлық мәліметті құпия сақтап отыр. Ғажайып Сырғатұлы елмекен туралы ақпаратты ғалымдар күздің соңына таман жарияламақ. Ал бүгінде бұл нысан бүкіл Еуразия құрлығындағы дала тарихына қатысты мәселелерді қозғауға түрткі болып отыр. Отандық мамандар алтын қазған туралы кітап жазуды қолға алса, француздық кинематографтар осыдан бір ай бұрын Маңғыстаудағы ежелгі кешенде түсірілген ғұндар тарихы туралы таспаны дайындау үстінде. Болашақта бұл кешенді ашық аспан астындағы мұражайға айналдырып, туристерге таныстыру жоспарда бар. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданында өлкетану музейі қайта жаңғыртылды. Енді өңір тарихы кеңестік дәуірмен шектелмейді. Оған дейінгі тарихи кезеңдер туралы мәліметтер көбейеді. Мұнда сонау сақ дәуірінен бастап батырлар мен билер, шешендер туралы құнды деректер жиналған. Ақтайлақ биден бастап 17 ақын, Ақтамберді, Ер Жәнібек секілді батырлар, Абайдың дарынды шәкірті әріп Тәңірбергенұлы туралы ақпараттар ел ішіне жиналған. Барлығы 12 мыңнан астам жәдігер бар. Олардың ішінде Түрксіб темір жолының салыну тарихы 19 ғасырдың екінші жартысында ішкі Ресейден осы өңірге қоныстанған ұлттар мен ұлыстар туралы да кеңінен мәліметтер табылады. Музейдің цифрлық нұсқасында жасалып жұртқа ұсынылған. Аудан осы жерде 1928 жылы Жарма ауданы болып құрылғанмен, біздің осы Жарма ауданының жері тіптен сақ дәуірінен бастап осы жерде адамда тұрғандығының белгілі заттар табылып жатыр. Аршалы ауылдық округінде Жарықтас деген жерден сақ дәуіріне қарайтын патша қорымдары табылды. Ол жай ғана патша қорымдары емес, оның сол жердегі зергерлердің еңбегін содан тануға болады. Алтын бұйымдар шықты. Тастан жасалған моншақтар, немесе алтын әшекейлер, ұсақ қаптырма дейтін қапсырма, камзолға тағатын, киімге табатын міне осындай алтын әшекей бұйымдар шығып жатыр. Елордада мүмкіндігі шектеулі балалар арасында бокстан жарыс өтті. Айта кетерлігі, пара бокс сайысы әлем бойынша тұңғыш рет ұйымдастырылып отыр. Оған сал ауруына шалдыққан, ойлау жүйесінің дамуы тежелген және көру мен есту қабілеті нашар 25 бала қатысты. 9 бен 16 жас аралығындағы былғары қолғап шеберлері өзара мықтылық байқасы. Мұндай шаралар ерекше балалардың қоғамынан тыс қалмай, қатарластарымен бірге дене шынықтыруға, білім алуына ынталандырады дейді ұйымдастырушылар. Ал жекпе-жекке төрелік етушілер Болат Жұмаділов, Бақтияр Артаев сынды әлемге танымал спорт шеберлері. Осындай мүмкіндігі шектеулі балалар, одан дисциплинамен ауыратын балалар өкінішке орай елімізде сандары жеткілікті. Сондықтан осындай балаларды қамту үшін осындай ата-аналардың жағдай жасау үшін осындай турнирлер өткізілді. Балалар енді толыққанды жүре алмағандықтан осындай көбінесе үйде отырып қалады. Егер де үйде отырған бала ол ешқашан дайындық жасамаса, ол бала сол кезде мүшелері дамымай қалады. Елорданың мыңнан аса тұрғыны демалыс күні триатлон паркке жиналып, қайырымдылық мақсаттағы марафонға қатысты. Адал жүрек акциясы аясында өткен шара 3,5 шақырымға созылды және оған тіркелушілердің жасына шектеу қойылған жоқ. Бұқаралық жүгірістің мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға көмек көрсету. Яғни шара аясында жиналған қаржы енді тұрмысы төмен және көп балалы жанұяларға беріледі. Ал қалалық әкімдік пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті бастамасы жыл сайын қайталанып өткізіліп тұрмақ. Бұл өзіміздің елбасының, президентіміздің және біздің төрағамыздың осындай нұсқауы бойынша бүкіл қалада өтіп отыр. Бізде бүгін Астана қаласында мынау қалалық департамент басшыларымен бірге, ұлттық барлық құқық қорғау органдарымен бірге, әкиматпен бірге осы шараны өткізіп отырмыз. Шараның ең басты мақсаты мынау жиналған қорды
семьяларға, бүгінген бар мынау мүмкіндігі жоқ семьяларға соларға тарату. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше. Омобель – Қазақстандағы нөмір бірінші тері бренді. Өз тұтынушыларын 8 жылдан бері қуантып келеді. Терілер Греция, Италия, Канада елдерінен жеткізіліп, Омобельдің жеке цехында тігіледі. Үздік сапа, тиімді баға. Дүкеннің барлық өнімдеріне 1 жылдық кепілдік беріледі. Және де әр тауарда 1 жылға дейін пайсыз бөліп төлеуге керемет жағдай жасалған. Акция – қара күзені шығын сатып алушыларға 55 000 теңге сомасына сертификат сыйлыққа беріледі. Жеті тираждық лотереясына қатыс. Ойнау жеңіл, ұту оңай. Лототронда бар болғаны 10 шар. Үш санды тауып 50 мың теңге. Екі санды тауып 5 мың теңге. Тіпті бір санды тауып, ұтысқа ие бол. Үш жеті лотереясы, күнделікті жеңіл олжа. Ұтыс түгі 100 теңге. Толық ақпарат sjulduz.kz сайтында. Ауыл шаруашылығы саласында табысты бизнесті қалай құруға болады? Қазақстанда аграрийлерге қандай көмек көрсетіледі? Әлемдік агроөнеркәсіп кешенінде қандай технологиялар қолданылады? Осы және өзге де жаңалықтар әр сәрсенбі сайын Хабар 24 телеарнасында агробизнес бағдарламасында. Жаханды тәртіпсіздік билеп барады. Олай дейтініміз, осы аптада көптеген елдерде наразылық шаралары өтті. Салдарынан ондаған адам қаза болды. Жүздеген кісі тұтқындалды. Ал зардап шеккендер саны мыңдап саналады. Жаһандық саясаттағы осы және өзге де маңызды оқиғаларды алдағы 20 минутта таразылап көрмекпіз. Армысыздар, эфирде Әлем тынысы, студияда Әнуарбек Жәлел. Алдымен аңдатпа. Ақштағы саяси күрес ушығып бара. Трампты тағынан тайдыруға бағытталған шаралар жиілеп кетті. Ресми билік оған тойтарыс бере ала ма? Ирак халқының төзімі сыр берді. Тұрғындар жаппай ереуілге шықты. Күшті құрылымдар оларға оқ атып, ондаған адамды жер жастандырды. Қытай Халық Республикасының құрылғанына 70 жыл. Аштық пен жоқшылық жайлаған елден көршілеріміз қалайша алпауыт мемлекетке айналды. Еуразиялық экономикалық одақтың көкжиегі кеңейіп келеді. Біздің бизнеске ол не береді? Әлде кәсіпкерлерге қауіп бар ма? Осы аптада әлем назары Арменияда болды. Себебі астанасы Ереванда өткен Еуразиялық экономикалық кеңесте сауда-саттық саласындағы тығырықтан шығудың бірегей жолдары ұсынылды. Бұл ұйымның болашағы қандай? Еуразиялық экономикалық одақ әлемдегі сауда соғысы салдарынан туындайтын қатерлерге төтеп беруге қауқарлы ма? Бейне материалға зейін қоялық. Сауда соғысы өршіген қазіргі кезде толайым табысқа кенелу әсте қиын. Алып тарайқасы әлемдік экономиканы шатқаяқтатып тастады. Осы тірес тоқтамаса, жыл соңына дейін әлемдік экономика 1 триллион долларға дейін қаржы жоғалтуы мүмкін. Соның салқыны Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне де тиіп отыр. Алғашқы жарты жылдықтың өзінде одақтағы алыс-беріс көлемі 28 миллиард долларға азайып кеткен. Экспорт Қазақстана со странами Евразийского экономического союза. Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттермен алыс-берісі 6,3% азайды. Бұған әкімшілік кедергілердің түрткі болғаны түсінікті. Біздің елдеріміз ортақ ішкі нарықтағы кедергілерді жою жұмыстарын жалғастыра беруі керек. Кедендегі кедергілерді кеміту үшін электрондық жүйені пайдалану керек. Мемлекет басшысы отырыста осындай ілкімді ой тастады. Президент қажет құжаттардың барлығын электронды форматқа ауыстырса, тексеріс цифрлық жүйеде жүргізілсе, қазіргідей кем-кетіктер болмас еді деді. Цифровые технологии, они дают нам улучшение документооборота.
Цифрлық технологиялар тауар айналымын дамытуға мүмкіндік береді. Ортақ электрондық ақпараттық база құрылса, өнімді сертификаттау, оларды таңбалау, сапасын тексеру сынды жұмыстардың барлығы жеңілдейтінеді. Бірыңғай талап болады. Тауарларды электрондық жүйе арқылы тексергенде кәсіпкерлер уақыт жоғалтпайды. Одан бөлек небір әкімшілік кедергілерден арылады. Бұл бюрократиялық бөгеттерді бұзуға жол ашады. Тығырықтан шығатын тағы бір жол бар. Қасым Жомарт Тоқаев Еуразиялық экономикалық одақтың ортақ транзиттік жүйесін тезірек қалыптастыру керек деді. Қазір Қытайдан кәрі құрлыққа сауда жанданған. Олар Еуропаға одақ елдерінің шекарасы арқылы өтеді. Сондықтан бізде ұрымтал тұсты ұтымды пайдалануымыз керек. Наблюдается устойчивый рост объемов экспортно-импортных и транзитных операций по направлению Китай, Европа, Китай. Қытай, Еуропа, Қытай бағытындағы транзиттік операциялар мен экспорт-импорттың көлемі тұрақты артып келе жатқанын байқауға болады. Вьетнам, Қытай, Еуропа бағыты бойынша іске қосылған трансконтиненталды темір жол желісі оңтүстік шығыс Азия елдерінің қауымдастығына кіретін мемлекеттердің нарығына біздің елдердің өнімдерін шығарудың логистикалық мәселесін шешеді. Аталған көлік дәлізі теңіз тасымалына жақсы балама және оңтүстік шығыс Азиядан Еуропаға Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің аумағы арқылы қысқа мерзімде жүк жеткізуге мүмкіндік береді. Еуразиялық экономикалық одақтың әлеуетін осылай арттыруға болады. Осыған дейін одақ елдерімен Қытай және Иран келісімге келген. Осы айдан бастап Қатарға Сингапур қосылды. Бұл мемлекеттермен сауда саттық артса, экономиканың дамуына серпін беретіні сөзсіз. Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен Иран арасындағы еркін сауда аймағының әлеуеті қандай және Өзбекстан бұл одаққа мүше болуы мүмкін бе? Бұдан Қазақстанға пайда бар ма әлде қауіп басым ба? Отандық сарапшының пікірін тыңдасақ. Иран мемлекеті бұл ақшын тарапынан эмбарго жарыланған мемлекеттердің қатарында. Тіпті өзінің ішіндегі бар дүниесін сыртқа сатамай отыр. Бүгінгі таңда Иран сыртқы әртестікке, сауда қарым-қатынасына өте қатты мұқтаж мемлекет. Сондықтан да бұл жерде бірінші болып көмек қолын Еуразиялық экономикалық одақ мемлекеттері ұсынып отқан жағдайы бар. Бұл енді бірінші кезекте Иранға тиімді. Еуразиялық экономикалық одақ болған кезде одақ интеграциялық мемлекеттердің арасында неғұрлым күшті мемлекеттердің қатары көбірек болғаны дұрыс. Сол кезде ол белгілі дәрежеде теңдіктің болуына және де қандай да бір мемлекеттің қатты үстемдік құрып кетпеуіне өзінің септігін тигізеді. Сондықтан да әрине баламалы түрде Өзбекстанның ол одақта болғаны тиімдірек деп айтқым келеді. Бұл бізге жайбарақат болып қалуға, өзімізді еркін ұстауға, арқамызды кеңге жайып қойып жүруге мүмкіндік бермейді. Бәсеке ұштасады және бәсеке ұштасқаннан кейін бұл жерде біраз мемлекет біраз жобаларды қолға алып экономиканы ұлғайтуға ұмтылады. Ақшта президенттік сайлау тақаған сайын қос партия арасында саяси текетірес шығып барады. Дәлірек айтқанда президент Дональд Трамп пен Конгресстің қауымдар палатасын бақылап отырған демократтар арасында кикілжің күшейді. Саяси тартысты құдды бір шытырман оқиға деуге болады. Жанжал президент Дональд Трамптың сайлауда басты қарсыласы саналатын демократ Джо Байденге қарсы әрекетінен туындаған. Сарапшылар мұны сайлаушылардың дауыс үшін күрес дегенді айтады, ал демократтар істі импичментке жеткізуді көздеп отыр. Ақштағы саяси тартыс немен аяқталуы мүмкін? Толығырақ келесі материалымызда. Ақшта президенттік сайлауға әлі бір жылдай уақыт бар. Алайда алпауыт елде басты лауазым үшін күрес қызып тұр. Бәрі президент Дональд Трамптың билікте екінші мерзім қалуға талпынысынан туындауда. Содан болса керек, Ақ үй басшысының әр қадамын бақылап отырған демократтар оны биліктен кетіруге ілік тапқандай. Оған Трамптың Украина президенті Владимир Зеленскиймен телефон арқылы әңгімесі түрткі болды. Ақш басшысы украиналық әріптесінен басты қарсыласы Джо Байденнің ұлына қарсы тергеу жүргізуді сұрап, Конгресстің Украинаға қару-жарақпен көмегін тоқтатып қойған. Президенттің әрекеттері еліміздің конституциясына қайшы, тіпті ойыма келгенді істеймін деуі лауазымын асыра пайдаланды дегенді білдіреді. Соңғы бірнеше ай бойы біздің комитет импичментті іске қосу үшін зерттеулер жүргізді. Ал осы аптада мемлекет басшысының өзі Украина президентінен Байденге қарсы тергеу бастауын сұрағанын мойындады. Трамп бұл арқылы елге берген антына ұлттық қауіпсіздікке сайлау институтына опасыздық жасап отыр. Демократтардың осындай әрекетінен кейін әділет министрлігі Ақ үй басшысының Украина президентімен әңгімесін зерделеп заңға еш қайшылық таппады. Ал президент Трамп Зеленскиймен сұхбаттың жазбасын жариялап тек жемқорлықпен күресті мақсат еткенін айтады.
Демократтардың қазіргі әрекеті 2020 жылғы президенттік сайлауда жеңу үшін жүзеге асырылып отыр. Украина президентімен әңгімені өздеріңіз оқыдыңыздар. Онда күдік тудыратын ешқандай жайт жоқ. Демократтар президент болып сайланған.